Kala ortalığındağı Dostuk Aleyası'nda ılttık oyundar ılıqtalıp, besik salar, tısau keser, aydar kesu sekildi salt dastırlar kayta jaңgırdı. Әр ауылдан келген өнер ұжымы қала тұрғындарына қаймағы бұзылмаған қазақ ауылының бейнесін паш етті. Ақ кимешек киген әжелер ән салып, көпшілік мәз-мәйрам болды. Жалпы қазақтың қай дәстүрі қандай мерекесі болмасын түпкі мәні татулыққа, тұрақтылыққа меңзейді. Қала әкімі Серік Қожанияз осынау мерекенің мән мазмұнына тоқталып, қала тұрғындарына ізгі тілегін жеткізді. Биылғы жылы еліміз бойынша 14-ші және 23-ші наурыздың аралығында Наурыз заманы 10 күндігі аталып өтеді. Осы уақыт аралығында әр күнге ерекше атау беріліп, салт дәстүріміз, әдет, ғұрпымыз жан-жақты дәріптеледі және ол дәстүрге айналады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы айтқандай, елдік пен ынтымаққа шақыратын осы мейрам ұлтымыздың бауырмалдық салтының жарқын көрінісі. Думанды мерекені қызықтауға келген жұртшылықтың қарасы қалың, барлығы мерекелік көңіл күйде. Бұл күні ер азаматтар шапан мен бөркін кисе, қыз келіншектер шашбау қазақы әжекелерімен құлпырып шыға келді. Жақсының жолын берсін деген ниетпен әр салада жемісті еңбек еткен ел ағалары балғындардың тұсауын кесіп, ақ баталарын берді. Халықта сөз бар, қалай күтіп алсаң, солай шығарып саласың дейді. Құдайға шүкір, мінекі өте жақсы тұсау кесіліп жатыр. Көп адам өзінің тілегін білдіріп жатыр. İnşallah biyil yegisimiz jaqsı çıqadı. Irs köp boladı. Xalqda nesbe köp boladı. Nan köp bolsa, xalq bay boladı. Nauruz kengdik pen tengdik ayı. Kengdik bolatını qıstan aman çıqqan jırtçılıq bir-birine keng quşağın ayqara aşıp, ıstıq ıqlasın bildiredi. Al tengdik deytinimiz osılay ulttıq bolmasımız bir sät bolsa da saltanat qurıp, salt dösturimiz jaңgırat. Мерекелік шарада құрсақ той, балаға ат қою, бесікке салу, тіл ашар, қыз айттыру сияқты дәстүрлерден көрініс қойылды. Ал білекті де жігіттер гыртасын көтеріп, арқан тартты, ләңгі де тепті. Ал әр ауылдан келген әжелер ансамблі ескінің есті әндерін шырқады. Елімізді арқан кемпейі қалып қой, қашанда аман есен болайық, елімізге тыныштық аспанымыз ашық, ұрыс несібеміз ол болсын демекпін. Думанды мереке сыр өнерпаздарының концерттік бағдарламасымен түйінделді. Дәулет Сағит, Шыңғыс Жұмаханов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.